Сендерге премия беретін күн. Жақсы көрсеткіштер үшін. Қандай көрсеткіштер үшін? Келінсің ба? Айтты ғой, жақсы көрсеткіш үшін деп. Неге конвертте? Өйткені солай салып берді. А неге кадр бөліміне айтылмаған? Өйткені солай айтпай ақ қоя сал деді. Неге артық сұрақтарың көбей? Елше алғыларың келмей отыр ма? А? Ну, давайте, налетайте. Мақанов, Дэвид, Гүлжан, ұста. Жоқ, алмаймын. Білмеймін, достар, қате сияқты. Алмаймын, болды. Ержан, сен ар намысыңмен күресте, тезірек ал. Или бәрі алады, или бәрі тапсырады. Алады, алады. Ержан, ал. Бәріміз аламыз. Ал, Алмаймын. Ержан. Алмаймын, болды. Алсайшы. Е, алсай, төпеден. Алмаймын дедім, болды, алмаймын. Все, давай өткіземіз онда. Егер ойша жаратып, бір жерге қыдырып қойған болсаңдар, Ержанға рахмет айтыңдар. Ал, тапсыр, тапсыр, давай, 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 давай. Жарайды, қалай келді, солай кетті ғой. Боссыңдар. Байып кеттің ба не соншама? Қойшы, Гүлжан. Енді менен ақша сұраушы болма. Сені сүй